Ал 2016 жыл Жапония экономикасы үшін табысты болмауы мүмкін. Алдағы 12 айдың экономикалық болжамын жасаған сарапшылар осылай деп отыр. Олар нөлдік инфляция деңгейінде тұрған ел ахуалының жоғарылай қоятынына сеніңкіремейді. Оған себеп Қытай экономикасының баяулап қалуы мен мұнай бағасының құлдырауы. Дегенмен жапондық ірі компанияларға түсетін табыс көлемі биыл едәуір артқан. Бірақ мұның халыққа келіп жатқан пайда бар ма? Толығырақ халықаралық шолушымыздар қатысын. Жапония елдегі экономикалық ахуалды жақсарту үшін қолдан келгеннің бәрін жасауда. Мәселен, қаржыны реттеуші ұйым 2013 жылдан бастап ақша базасын ұлғайту және халықтың қаражатты көбірек жұмсауы үшін мемлекеттік бағалы қағаздарды сатып алуда. Барлығы жоспар бойынша жүргізілді. Инфляциялық көрсеткіште өсе бастады. Алайда кенеттен мұнай бағасы құлдырап, салдарынан елде өндірілетін өнім құны арзандап кетті. Осының кесірінен Жапония банкі жоспарлаған қаржы бюджетке түспей, инфляция қайта төмендеп кетті. Көптеген сарапшылар шикі мұнайдың бағасы бареліне 40-50 долларға дейін өседі деген болжам айтуда. Алайда 30 доллар көлемінде осы баға сақталатын болса, инфляциялық көрсеткіш бұдан да төмендейді. Мұнай бағасының бұлайша құлдырауы осыдан 10 жыл бұрын болғанда Жапония экономикасының өсуіне өзіндік ықпал жасауы мүмкін еді. Алайда қазір арзан қаралтын энергия тасымалдаушы ел үшін үлкен қатер төндіріп тұр. Дәлірек айтқанда орталық банк пен үкіметтің инфляциялық көрсеткіші 2%-ға төмендетуіне мүмкіндік берер емес. Енді экономистер 2016 жылы инфляцияны 1%-ға дейін азайтудың өзі неғайбыл дегенді айтып, үміттен гөрі күдікке боялдырып отыр. Өткен аптада доллардың бағамы 119 йенге тең болды. Жапония үкіметі мен банктің қолданған шараларынан соң йен бағамы 25%-ға төмендеп, доллардың құны 79 йенге түсті. Коммерциялық негізде жұмыс істейтін кәсіпорындарға бағаның түсуі жақсы әсер етеді. Бұндай бағам ұлттық валютаның бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Мемлекеттің экспортқа деген ұстанған бағытын күшейтеді. Кәсіпорындардың кірісін арттырады. Кейбір компаниялардың түсімін соңғы 7 жылда болмаған көрсеткішке арттырады деген болжам бар. Долларға қарағанда құны төмен йен мен арзан мұнай тек корпоративтік салаға ғана оң әсерін беріпті. 2015 жылы ірі компаниялардың табысы жарты жылдың ішінде 17 миллиард долларға дейін өскен. Алайда сарапшылардың болжамы бойынша олардың инвестицияларының көлемі өзгермеген. Премьер-министр Синдзо Абэ кәсіпкерлерге өздерінің стратегияларын қайта қарап, қызметкерлерінің еңбекақысын көтеруді сұрап отыр. Еңбекпен қамту министрлігінің мәліметі бойынша 1997 жылдан Жапонияда жалақы 1%-дан артық өспеген. Бұны сарапшылар еңбек өнімділігі артқанымен тауарлардың өзіндік құны төмендеп кеткен және тұтынушылар саны көбеймей отыр деп түсіндіреді. Мұнай бағасының құлдырауы 2014 жылы тұтынушылар салғын молайтса да бюджетке түсетін қаржының көлемін ұлғайта алмады. Менің ойымша 2016 жылы Жапон экономикасы бір қалыпты дамиды. 2017 жылы жоспарланған салық көлемінің ұлғаю алдында жеке тұтынушылардың сұранысы да еселеп өседі. Ал корпоративтік табыс осы деңгейде қалады. Сарапшылардың есептеуі бойынша дефляциядан құтылу үшін тұрғындардың жылдық табысы 3%-ға өсуі керек. Ал қаржыны реттеуші ұйым салымшыларға берілетін пайыздық үстемені барынша азайтып, керісінше несиені көбірек үлестіруді міндеттеп отыр. Бұл инвесторлар үшін жағымды жаңалық болды. Қор индексі бірден жоғарылайды. Ал қосымша қаржы пайда болса, кәсіпкерлер қызметкерлеріне еңбекақыны өсіреді деген үміт бар. Ал халық өзінің жинаған қорын қайтадан пайдаларына жаратуға кіріседі. Әсел Тумашқызы, Айгер Моразалиева, 24 кезет, Токио, Жапония.